дәл осында өлеткен әсем әннен кейін біз бағдарламамызда әрбейін қарай жалғастырамыз. Біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан қонақтар бар екен, таныстырып өтейін. Қанаділлев Азамат Ақиқат пікірсайыс орталығының спикері, республикалық турнирдің бас ұйымдастырушысы. Сонымен қатар Бектас Тұрлыбаев Ақиқат пікірсайыс орталығының спикері, республикалық турнирдің бас гиді. Қош келдіңіздер. Ассаламу алейкум, жігіттер. Көңіл күй, жағдайларың қалай? Жақсы, керемет. Бүгінгі күндеріңіз қалай басталып жатыр? Жалпы біз сіздерді ерте оятып алған жоқпыз ба? Жоқ, негізінен. Студенттер өзі ерте оянатын шығар? Студенттер ерте оянады. Бұрын ерте оянатынбыз біздің кезде. Қазір сіздерде? Иә, әлде оянам сағат 5 болып, күн шықпай тұрып аламыз. Сағат 5-те? Иә. Бұл ерте емес пе? Жоқ, негізі ерте емес. Қандай? Ерте тұрған кісінің ырысы артып, ерте тұрған әйелдің бір іс артып дейді ме? Дәл солай. Ерте тұрып. Арысы, одан кейін әсіре, жақсы. Рахмет. Енді пікірсайыс орталығы, мен осы орталық туралы сұрағым келіп отыр жалпы. Бұл университеттің жанынан құрылған орталығы. Орталықтың мақсаты қандай, миссиясы қандай? Негізі Ақиқат пікірсайыс орталығы 2002 жылы 4 жігіт 2 қыз болып, яғни Данияр Ақтаев ағамыздың мақсатымен құрылған. 20 жылдық тарихы бар. Және де қазіргі кезде қазақ қоғамындағы актуалды мәселелердің шешімін табуға және де оның бәрін пікірсайыс арқылы насихаттауда сондай жұмыс жасап келе жатыр негізі. Тамаша. Жалпы Ақиқат пікірсайыс клубы қазіргі таңда құрамында қанша адам бар, сол туралы сұрай кетейікші. Қанша орта буын, енді кіші буын, аға буын деп атап жатады, яғни курстарға байланысты бұл жерде қанша аға буын, қанша орта буын, қанша кіші буын бар? Дәл қазіргі негізгі құрам бойынша 2-ші, 3-ші, 4-ші курстар 50 мен 60 аралығында. Ал бізде биылғы жаңа оқу жылында келген бізге жас буындар, олар қазіргі таңда 200-ден көп. Яғни біз 200-ден көп жас буынды дәл қазіргі таңда Ақиқат пікірсайыс орталығына қабылдап жатырмыз. Тамаша. Ал жалпы негізі айта кету керек, енді бірінші курста барлығы студенттік өмірдің қызығына енгісі келіп, түрлі осындай арнайы клубтарға, бір ұйымдарға қатысып жатады. Алайда олар сараланып, жаңағыдай іріктеле келе, жаңағыдай қанша ол қалады шындап келген кезде айтайықшы. Негізінен 80% адам келеді. Сөздің ашығы, өйткені пікірсайыс деген ол интеллектуалды ойын болғаннан кейін және де ол жерде форматтар бар, өзінің ережелері бар болғаннан кейін оны жаттау барысында және де соңына дейін тек 80%-ның 100%-ның 80% кетіп 20% ғана қалады. Яғни 20% ғана қалады. 20% ғана қалады. Ал пікірсайыста өздеріңіздің тәжірибелеріңізді практика жүзінде көбінесе дейлік қандай тақырыптарды алдыңыздар? Екеуіңізге ортақ сауал қойғым келіп отыр. Мысалы, күні кеше мынандай тақырып болды. Өзі береді ғой бұл жерде. Иә, ол жерде тақырып әртүрлі болады, бірақ маған есімде қалғандығы көпшілік топтың ашылық топқа өзінің ойын насихаттамауын заңдастырады деген бір тақырып болды. Бектас екеумізге ортақ тақырып болды сол. Өте актуалды және де сол тақырып маған әлі де ұнады. Қай позицияны ойнадыңыздар? Мен үкімет позициясын ойнадым, яғни оларды насихаттамауын заңдастырдым. Яғни Серғали түсінбей отырған бұл мүмкін. Жоқ, барлығын түсінемін. Жалпы енді әр адамның өзінің идеясы болады, дұрыс па жігіттер? Әр адам иә, идеясы болады, тақырыбы болады. Мүмкін ол тек қана дайын тақырыпқа, дайын асқа тік қасы деген болмайды ғой. Өзіндік идея болады, осы салада жүргеннен кейін осы бір саланы тақырыпты алып оны жаңағыдай қорғап шығу, ол енді әрбір сіздердің бір мақсаттарыңыз деп білемін. Содан кейін сұрап жатқаным ғой. Жалпы алдағы уақытта бір қателеспесем республикалық турнир ұйымдастырылады екен, сол турнир жайында айтып өтсеңіздер. Жалпы қазанның 21-22-23 күндері бізде республикалық турнир жариялап қойған. Турнир жалпы Ақиқат пікірсайыс орталығының 20 жылдығы және Мұхтар әуезовтің 125 жылдығына орай ұйымдастырылып жатыр. Ректор кубогіне арналған республикалық турнир. Жалпы біз ол турнирде бүкіл Қазақстанды қамтимыз десек те болады. Яғни Қазақстанда дәл қазіргі таңда 20 аймақ болса, біз 20 аймақтың барлығынан пікірсайысшыларды шақырып, үлкен жоғарғы дәрежедегі турнирді ұйымдастырмақшымыз. Яғни оның бас ұйымдастырушысы Азамат өзі тоқталып кетсе бірек. Турнирдің атауы «Жастар жарқын болашақ бастауы» ректор кубогына арналған республикалық пікірсайыс турнирі болып есептеледі. Және де әуез
Ұлы жазушы Мұхтар Әуезовтің 125 жылдығына, Ақиқат пікірсайысы орталығының 20 жылдығына ерекшелігі өте көп. Бірақ айтып кететін бағдарламаға біз назар қойып отырмыз. Себебі пікірсайысшыларда турнир болады, бірақ турнир қоғаммен көбінесе байланыспайды деген турнирлері. Және де бұл турнирдің ерекшелігі де дәл осы жерде болады. Яғни біз қоғаммен турнирді байланыстыра отыра бір мәселелерді шешімін насихаттауды жөн көріп отырмыз. Мәселен? Мәселен, мысалы, қазіргі таңдағы Ресейден көшіп келе жатқандардың, көшіп келе жатқан кісілердің әсерінен Алматыдағылар пәтерлері қымбаттау. Оның проблемасын кім шешеді деген сияқты сұрақтар болды. Яғни ауқымды тақырыптарды көтеру жоспарда бар, иә? Тамаша. Жалпы қолдау білдіріп жатқан кімдер? Негізінде қолдау білдіріп жатқан басты өзіміздің университет тарапы, университет басшылығы. Одан бөлек біздің Ақиқат пікірсайыс орталығының осы уақытқа дейін бітіріп кеткен ағалар бар. Яғни аға буын өкілдері бар. Осы уақытқа дейін 20 жылдық тарихы бар. Ақиқат пікірсайыс орталығын бітіріп кеткен аға әпке буындар, олар бітіріп кет болды деген сияқты не жоқ, олар байланысын ақиқатпен үзбейді. Әрқашан ақиқатпен бірге болып, олардың қазіргі жағдайын толық аға әпкелер біліп отырады. Енді пікірсайыс деген уақытта жеке менің ойыма сол бір студенттік орталық, студенттер тек қана солармен айналысатын сияқты болып көрінеді маған. Бірақ енді оның ақиқатын өздеріңіз айтып жатсыздар, жаңа әр өзінің буыны бар. 20 жылдық тарихының ішінде қанша азаматтар түлеп ішті, әлі күнге дейін өздерінің үлестерін қосады деген сияқты. Енді пікірсайыста арнайы бір тақырып беріледі, иә? Қорғап шығасыздар. Дей тұрғанмен оның бір нүктесі болады. Ал нәтижесі болады, иә? Оның қандай пайдалы тұсы бар? Оны бір іс тәжірибеде асыруда, бір мемлекеттік қызметте, орталықта бір оған үлесін қосып жатыр ма? Қандай пайдасы бар дегенім ғой. Ана нәрсе, қазіргі кездегі мәселелердің шешімін тапқан кезде осы шешімдерді насихатталады. Яғни басқа жерлерге бақ өкілдеріне айтылады, мынандай шешім бар екен деген секілді. Дәл сол секілді пікірсайысшылар бір мәселенің бір емес, бірнеше шешімін ұсынады және де қазіргі таңда сол шешімдердің біреуі де жүзеге асса, ол жүз бір шешім болып есептеледі. Пікірсайысшылардың да бір негізгі мақсаты сол, яғни бір мәселені шешу. Ол нүктесі дәл осылай қойылады, яғни кезінде пікірсайыспен айналысқан кісі уақыт өте келе лауазымды болатын болса, ол сол мәселені шешуге акцент қояды, яғни өзі сол проблеманы шешеді. Осы уақытқа дейін қандай тәжірибе болды? Осы уақытқа дейін қазіргі жастар ресурстық орталықтары әр қалада ашылған. Кезіндегі жай ғана бір студенттің бір осындай бір пікірсайыста, бір турнирде қорғаған механизмі болды. Ал дәл сол кейіннен өзі қызметке отыра келе сол нәрсені қолға алып, әр қалада жастар ресурстық орталықтарын ашады. Менің нәтижесін берді деген осы. Иә, нәтижесін берді деген осы. Және де жаңағы жағдайды айта кетсең. Кезінде осы пікірсайыс турнирлерінде аналар мәселесін және де отбасылық мәселелерді қозғаған және де уақыт өте келе араға 4 жыл салып сол мәселелер қолға алынып, және де аналар мәселесі дәл осылай шешіле бастаған. Яғни аналар орталығы ашылған, және де аналар қолдау орталығы ашылған, дәл осы нәрсе пікірсайыста финалда ойналды. Дәл солай. Бұны неге мен сұрап жатырмын? Себебі қазір біздің қоғамда өздеріңіз сияқты талантты жастар өте көп, әр сала. Соның ішінде бір таңғалып қарайтыным, өнертапқыш жандар бар ғой. Қаншама біздің осы сұхбатта келеді, неше түрлі өнер туындыларын тапқан, олардың механизмдері, оларды егер қоғамға салатын болса көптеген пайдасын келтіретіндігін, бірақ мемлекет тарапынан ешқандай бір қолдау жоқ, сол күйінде қалып кетеді. Мен осыны сұрап жатқаным ғой, осы күйінде қалып кетпей ма, мемлекет тарапынан қолдау болып жатса, нұр үстіне нұр болатын шығар деген сияқты бір ойымды білдіргім келіп отыр менде. Ағни, сұрағың бар ма? Иә, түсінікті. Жалпы турнир туралы тағы да сөз қозғай кетсем, сұрақтарым жетерлік. Жалпы турнир қанша күнге созылады және қателеспесем, турнирде бұл өзге аймақтардан қонақтар келеді ғой. Сол қонақтарды қай жерлерге қыдырту, апару жоспарда? Шымкенттің шырайлы қандай жерлерін көрсету жоспарда? Иә, оған ол үшін мына жаңа ғана Азамат Нұрымбетов мырзаның мына кітапшалары сіздерге көмегін тигізетін сияқты, иә? Жаңа ғана айтпақшы, біз ашып көрген болатынбыз кітапты. Расында да ішінде көрсетілген әрбір фотоның видеосы бір мультфильм дейді ғой, енді сондай бейнеде бір бейнеленген екен, көрсетілген екен. Тамаша кітап. Иә, жігіттер, қай жерді аралатасыңдар? Осы
турнир негизинен 3 күнгө созулат. Жана де пикирсайчылар ал милдетте. Жана де эң алгачкы күнү аларга экскурсия, жана де экскурсия жайлы бектас менен токтосту. Жалпы, пикирсайчыларды күтүп алуу, аларды калада аралатуу толугу менен гиддик кызматка жатат. Турнир жалпы 3 күнгө созулат. Биринчи күнү ректорубуз менен биздин башкарма төрагасы жана ректор менен кездешүү болот. Одан кийин жалпы турнирдин ачылуу салтанаты болот биринчи күнү. Одан кийин биз толугу менен каланы аралатабыз. Оларга каланы аралатканда биздин казыркы таңда Шымкентте музейлер көп кой. Яны солардын бирине токтолобуз жана дендро саябакка токтолобуз. Жана одан бөлөк биздин көне кала цитадель бар. Сол жерге киребиз жана сол цитаделде биздин бир иш-чарабыз болот. Сол жерде биринчи күндүн соңун коюп, одан кийин барлык пикирсайчыларды эртеңки күнгө дайындалууга жатаканага жайгаштырабыз. Экинчи күнү? Ал экинчи күнү уже таңертеңден баштап турнир башталат, оюндар башталат. Түрлү өзү турнирдин негизги оюндары экинчи күнү башталат. Ал биринчи күнү турнирдин тиркелүү, ачылуу болуп табылат. Үчүнчү күнү? Үчүнчү күндө уже плей-офф дейбиз го, яны бизде эрктөө жана плей-офф болот. Плей-офф, яны үчүнчү күнү негизги кызыктуу оюндар башталат. Жалпы энди билүүмчө жеңимпаздарга гранттар тагайындалат, э? Кателешпесем. Алде жүлдөлү бир акшалай сыйлыктар ма? Канча болот жүлдөлү сыйлык? Бул республикалык турнирде бизде жүлдө кору жалпы сомасы 3 миллионга жуук болду. Жана де биздин республикалык турнирде 2 тилде болот. 2 тилде, яны казак жана де орус тилдеринде болот. Жана де биринчи орунга, мисалы, АПФ форматында биринчи орунга 300 000 2-нче орынга 200 000 және 3-нче орынга 100 000 теңге берілет. Және де одан бөлек бір адамдық ойын бар, ELDO форматында және де оларға 1-нче орынға, яғни ең үздік спикерге 100 000 берсе, ал ең үздік спикерге 50 000 берілет. Дәл осылай жүлде қорлары арқылы ғана тағайындайтын болып шештік. Біз грант ойнатамыз. Жақсы. Енді пікірсайыс дегенде еріксіз еске түсетін біздің әріптесіміз Рахат Арғынбай еске түсіп отыр дәл қазір. Осы бұрында осы бізді жұмыс істеп жүрген уақытта көптеген пікірсайысқа дайындалып жатқандығын байқап қалатын едік. Ал енді осы сияқты азаматтар ел аузында жүрген қандай азаматтарды айта аласыңдар пікірсайыста өзінің талай тақырыптарын қорғап жүрген азаматтар? Қазіргі кезде есімде тек бір кісі ғана келіп тұр. Өркен Кенжебек. Иә. Ол кісі де кезінде пікірсайыспен айналысқан. Қазіргі кезде саяхатшы. Өзінің жеке блогы бар, travel blogger. Сол кісі пікірсайыспен айналысқан. Қай пікірсайыс клубында болған? Ол жағын білмейдігін. Мысалға, анау Азаттық радиосындағы Аян өтеп берген, қателеспесем. Ол кісі де осы пікірсайыстың түлегі болып табылады. Жақсы, жігіттер, енді пікірсайыста орталығында жұмыс істеу және әрбір тақырыпты қорғау ол енді үлкен бір талаптылықты қажет ететін сөзсіз жан жақтан іздену керек. Кәдімгі ақындар сияқты ғой, жан жақтан кез келген сөзге сөз тауып деген сияқты. Бұл жерде үлкен бір шешендік өнерде өзіндік бір қалыптасу керек сияқты. Мен осы орайда сұрағым келіп отыр. Енді пікірсайыс орталығында мен болмағам, содан кейін көпсіздерлік мені қызықтырып жатыр. Қандай ақындардың кітап жазу кітаптарын оқисыңдар көбінесе дерлік? Пікірсайысшыларға керек қандай кітаптар? Пікірсайыста өзінен мысалы формат бойынша келетін болсақ, бізде философия деген дүние бар. Иә. Яғни сіз өзіңіздің ойыңызды бір кісінің нақыл сөзімен тереңірек жеткізу керек. Мысалы, мен өзімнің сөздерімді Шәкәрімнің сөздерімен айтуым мүмкін, немесе Мағжан Жұмабаев деген атамыздың сөздерімен айтуым мүмкін. Ол кез келген ситуацияда, кез келген тақырыпқа байланысты әртүрлі. Отынды түсі ғой ол. Отынды түсі. Бектас? Жалпы, дәл қазіргі таңда пікірсайысшылар көбінесе қазіргі ненің қалай айтсақ болады, лайфхактар деген сияқты, сөз менеджменті, кемел адам деген сияқты кітаптарды көптеп оқиды. Әсіресе дәл қазіргі біздің Ахат пікірсайыс орталығында кемел адам деген кітап болса, лайфхактар деген кітап болса, олар қолдан қолға тұрмайды. Яғни ол кабинетке бір күн алып кетіп қойсаң, ертесіне екіншісі алып кетіп уже оқып қайтадан алып келіп орнына қойып отырады. Кешегі алаштың ардақтылары Мағжан Жұмабаев тарыстандай айбатты, жолбарысы қайратты, иманжүлі жүректі, мен жастарға сенемін дейді. Сондықтан да жас деп отырғанымыз ол сіздер мен біздер. Еліміздің ертең ол жастардың қолында екендігін мемлекет басшысы жиі айтады. Сондықтан осындай жұмыстарыңыз жемісті болуына біз шын жүректен тілектеспіз. Дей тұрған бізді тамашалатқан барлық телекөрермендерімізге енді пікірсайысшылардың таңғы тілегін тыңдайық.
қандай тілек жолдайсыздар? Бектас. Жалпы пікірсайшылардың тілегі дейміз ғой енді. Жастарға, жалпы көрермендерге айтатын, жан-жақты дамыңыздар. Сыни көзқарасты ойлай біліңіздер. Яғни, интеллектуалды түрлі ойындарды ойнай біліңіздер. Жалпы дәл қазіргі қоғамда сыни тұрғыда ойлай алған адам ешқашан қателеспейді, ешқашан адаспайды. Дәл қазіргі қоғамда барлық саланы сыни көзбен қарап жаңылыс қалмаймыз ба? Сын деген сіз қалай түсінесіз, соған байланысты ғой. Өйткені сіз сын деген ол негатив ретінде қабылдайтын болатын болсаңыз, ол кезде адасуыңыз мүмкін. Ал сын деген негізінен кез келген дүниенің оң жағы мен және сол жағын салыстыра отырып шешім қабылдау. Осын сын деп айтады. Жақсы. Тілегіңіз? Азамат. Тілегім негізінен таңғы тілегім адамдардың бәріне өздеріңіздің ұнататын дүниелеріңізді табуға тырысыңыздар. Өйткені пікірсайыспен айналысатын адам ол біріншіден пікірсайысты ұнатуы керек. Егер де ол ешқашан да ұнатпайтын болатын болса, ол пікірсайыспен соңына дейін айналысамайды. Және де қазіргі қоғамның да бір осы жерде бір проблема секілді, мәселе секілді нәрсесі бар ғой, яғни өздерінің ұнатпайтын дүниесімен айналысады. Менің тілегім осы әр адам өзінің ұнататын жұмысын, іс-әрекетін тапсын. Жақсы жігіттер, үлкен алғысымды білдіргім келіп отыр. Жұмыстарыңыз жемісті болсын. Құрметтелі көрермен, біз осындай тамаша әуезді әңгіме бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Егер де қандай да бір қуаныштарыңыз, тілек ниеттеріңіз болса, біздің байланыс телефонымыз сіздер үшін жұмыс істейді. Әрбір шаңырақта біздің арна қосылуы болсын.